Қазақстан чемпионатының қайтара кездесуінде Теміртау командасы көкшетаулық Арлан командасына есе жіберіп алды. Алайда бұл ойын бірінші кездесуден өзгеше өтті. Алаң қонақтары алғашқы есепті тек екінші кезеңде ғана ашты. Көкшетаулық хоккейшілер Вадим Бертниковтың көмегімен ғана есепті ашты. Араға 9 минут уақыт салып Владимир Малевич Арлан командасының ұпайын тағы еселеді. Тек 53 минутта Артем Ананичевке қарсыластарының қақпасына шайбан салу мүмкіндігі туды. Алайда үшінші кезең аяғына таяу, жаттығушылар штабы қақпашыны ауыстыруды шешім қабылдады. Бұл шешім нәтижесін бермеді. Кездесу 3-1 есебімен Арлан командасының пайдасына шешілді. По первой игре могу сказать, что достаточно равная игра была. Были очень много нами создано моментов. Бірінші кезеңде туралы айтар болсам, өте жақсы тең ойын өтті. Ойыншыларымыз барлық мүмкіндіктерін қолдана білді. Өкінішке орай екінші кезеңде олай болмады. Екінші кезеңде мүмкіндіктерін көрсете алмадық. Қарсыластарымыз да осал болған жоқ. Кеткен қателіктеріміз бойынша жұмыс жасайтын боламыз. По двум играм комментарий. Вчера начало провалили. Полностью пропустили 2 гола быстрых. Потом уже против таких мастеровитых, я скажу, игроков. Кешегі ойында басында 2 шайбаны жіберіп алдық. Бүгін мықты командаға төтеп бере алмай қалдық. Бүгін бар күшімізді салып ойнадық. Бірақ жаттықтырушымыздың сөзін қайталайын. Шайба салу мүмкіндігі туылмады. Бірақ бұл финал емес қой. Әрі қарай ойнайтын боламыз. Осы кездесудің нәтижесі бойынша Теміртау командасы турнирдің 6-шы орында қалды. Жерлестеріміз келесі кездесуін қарашаның 29 мен 30 күндері Алматы қаласының жергілікті командасымен өткізетін болды.